Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Мен бүгін сіздерге Android'да ойын жоқ болған кезде қалай ойын ойнау керек екенін үйретемін. Ол үшін сіз, мысалға, сіздің Android'ыңызда ойын жоқ болады. Онда қалай ойнау керек? Ойын ойнау керек. Негізі Android'да бір құпия зат бар. Ол ойын бар Android'да, құпия ол. Ол менюда шықпайды ол. Оны қалай ашу керек екенін көрсетейін. Ол үшін настройкаға кіреміз. Общее басамыз. Астында об устройстве деген бар. Иә, Android деген бар. Android'ның версиясы, оны Android деген бар. Android'ның версиясы, оны көп рет басамыз. Көп рет басқанда бізде осындай белгі шығады. Көргендеріңіздей, осындай белгі шығады, сурет шығады. Енді мына қараң, қараң, суреттерді бассақ, түсі өзгереді. Оны басып тұрамыз, басып тұрғанда бізге ойынға кіреді. Міне, көргендеріңіздей, ойынға кіреді. Міне, басып ойнаймыз. Бірақ өте қиын ойын, қиын ойын. Көргендеріңіздей, өте қиын ойын. Өте қиын ойын екен. Біреуінен өте алмай жатырмын. Осыны көрсеткім келген сіздерге. Қарағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар, лайк басып қойыңыздар, каналымызға жазылыңыздар, ВК-дағы тобымызға тіркеліңіздер. Барлығы сіздер үшін.